Қайырлы кеш, достар! Сәлем! Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай? Біз бүгін, в общем, қызық болайын деп тұр бізде. Не болайын деп тұр? Экстремальный болайын деп тұр, иә? Экстремальный праздник деген сөз. В общем, қызық болайын деп тұр. Не істейміз бүгін сонда? Міне, ана Лебіз, Нұрасыл деген ауылдағы қыздар бар, соның үйіне экстремальный болып барамыз. В общем, үйлеріне айтпай кіріп барайық деп тұр қазір. Түн болды қазір. Олар бізді күтіп отқан жоқ, барамыз да аяқ астынан кіріп барамыз. Уә деп, біздердің эмоциялары қандай болады екенін көрейік деп тұрмыз қазір, иә? Еще тығып барамыз. Иә, еще тығылып барамыз. Қазір көреміз енді. Бізде Бегімай, міне, біздің шопыр. Осы водитель кісі. Привет де, привет де. Бегімай, ә, привет дейді әні. Давай, дальний, ближний жақ, әні, дальний, ближний. Осы кісінің қолында көрдіңдер ғой, мінекей. Осы кісі жасайды. Ендеше кеттік па? Кеттік. Давайте, бізбен бірге болыңыздар. В общем, Қызық болады. эфирде болыңыздар. Ал, достар, біз келдік, иә. Қайға келдік? Лебіз бен Нұрасылдың үйіне. Лебіз бен Расылдың үйіне келдік, міне. Олар вообще білмейді, біз сюрприз болып келе салдық. Кеттік, Асан. Қазір көрейік, біздерді қалай қарсы алады екен. Чш, чш, жай, жай. Жай, жай, жай. Так. Үйлердің аяқта тұр, мінекей. Көрейікші, не істейді екен. Чш, давайте, кеттік. Жай, жай кіреміз. Так. Так, олар күдіктеніп те жатқан жоқ қазір. Қонақ келеді ау деп. Мен аяғым шешші. Тоқтай тұр. Чш. Қазір көрейік. А. Е, ассалаумағалейкум. Қалайсың, Расыл? Қалай жағдай? А? Че там? Күттіңдер ма бізді? А? Лебіз. Сәлем. Қалайсың? Бетің не істеп алғансың, Лебіз? Е! Қалайсыңдар? Сюрприз! А, қалайсыңдар? Қалай жағдайларың? Мына қара, мына қызын қара, мына қара. Вау, бетің не істеп алғансың? Лебіз. А? Сәлеметсіздер ме? Қазір үйлерін тексерейік енді, достар, үйлері қаншалықты шашылып жатыр екен. Баға беріп кетіңіздер, 10-нан 1-ге дейін. Үйлері қалай шашылып жатыр екен, бір тексерейік. Мынаны қараңдар, вообще дайын емес қонақ күтуге. А, мынау бар ма? Контенттің құрбаны болдық ау. Сюрприз келдік, мінекей. Так, мына жақта кім бар екен? Апай ұйықтап қапты. Шш, апай ұйықтап қапты. Шығамыз, иә. Мынаны қараңдар, вообще дастархан жайылмаған. Келемін деп айтпайсыңдар ма? Көрдіңдер ма? Сюрприз! А. Осылайынан сюрприз болып келдік, иә? Лебіз, міне, қараңдар, Лебіз, бетіңе не жабыстырып алғансың сен? Күшті жабыстырып алыпсыңдар ғой. Че там? Біз әдейі сюрприз болып келейік дедік. Че там? Нура, сюрприз удался, да, у нас? Удался, брат, Иә, удался, көңіліңізден шықты ма, удался. иә. Колокольчик басыңыздар деп андай. Иә, міне, достар, біз осымен болдық, иә? Бола ма? Қазына, пока. Пока дейді ана. Давайте ендеше. Ашылай, міне.